Сәлеметсіздер ме? Мен Темірбек Жүргенов атындағы номері 136 мектеп лицейінің 7 сынып оқушысы Төлепбаева Аянат өнертапқыштыққа алғашқы қадам атты инновациялық байқаудың қатысушымын. Бүгін мен сіздерге X алқабында өрттің алдын алуға арналған жалын мониторинг жүйемді ұсынамын. Бұл жобада мен сіздерге X алқабындағы өрттің тез анықтап, сымсыз байланыс арқылы хабарландыруға мүмкіндік беретін жалын мониторинг жүйемді ұсынамын. Бұл жобада бұл құрылғы ауа райын, температура, түтін, газ, жалын және осы құрылғының орналасқан координаттарын тез арада хабарландырма беріп отырады. Бұл X алқабында материалдық шығынды азайтуға және біздің қауіпсіздігіміз үшін бағытталған. Қазіргі таңда ауыл шаруашылығының қауіпсіздігі ерекше маңызға ие. Себебі X алқабында өрт басталса, бірнеше минуттың ішінде өрт тез таралып кетуі мүмкін. Ол біздің өнімге, техникаға, инфрақұрылымдарға және біздің қоршаған ортамызға қауіп келтіреді. Мысал келтірсек, 2014 жылы оңтүстік Қазақстанда X алқабы өртеніп, 2 гектар жер өртеніп кетті. Әсіресе жаз мезгілінде өрт көп болады, себебі ол кезде ауа райы құрғақ әрі жауын-шашын көп жауға қалуы мүмкін. X алқабында өрттің пайда болу себептері табиғи және антропогендік болып бөлінеді. Табиғи факторлерге біз құрғақшылық, ауа райын, температураны жатқызамыз. Ал антропогендік факторлерге келетін болсақ, ояқта жиі кездесетін түрлері ол темекі құтылын тастау, отты абайсызда қолдану, техниканың әсері және қауіпсіздік ережелерін сақтамау. Осы X алқабында өрттің пайда болған кездегі оның ең қауіпті тұсы ол өрттің тез таралып кетуі. Жобаның негізгі жұмыс жасау принципі. Бұл құрылғы X алқабында әр нүктелеріне орнатылып, осы құрылғы деректерді жинап, бұл басқару орталығына жіберіп отыратын болады. Мына жерде бізде осы құрылғының орналасқан координаттары көрсетілген. Қазіргі таңда бізде екі станция бір нүктеде орналасқан бір координаттарды көрсетіп тұр. Бірақ мына жерде жиналған деректердің барлығы осы жерге жиналып, осы жерде осы құрылғының орналасқан координаттарын көріп отыруға болады. Мына жерде бізде екі станция көрсетілген. Екі станциядан жиналған ақпараттарды көруге болады. Температура, түтін, газ, қысым, биіктікті көруге болады. Және де мына жерде графика түрі де болады. Қазіргі таңда жасанды интеллект заманы болған соң, жасанды интеллект көмекшісі де бар. Бұл көмекші осы X станцияда жиналған ақпараттардың барлықтарын өзіне жинап, бізге кеңес беріп отыратын болады. Егер де бұл құрылғы қауіпті аймақты анықтайтын болса, ол сол уақытында радиомодуль арқылы жауапты мамандарға тез арада хабарландырма беріп отыратын болады. Біздің құрылғы X алқабында қандай да бір өрт жағдайларын анықтаса, ол сол уақытында осы басқару орталығында тез арада хабарландырма жіберіп отыратын болады. Енді мысал ретінде мен сіздерге көргендеріңіздей осы біздің құрылғыға жалын белгілерін анықтап, мына жерде температура, түтін, газ деректері өзгеріп, тез арада көтеріліп кетті. Енді бұл жүйені жүзеге асыру үшін арнайы плата жасалған. Бұл платаны Easy Eda атты ортасында сызылған. Бұл құрылғының негізгі тәсілі осы құрылғыны далалық жұмыс жасағанда тұрақты жұмыс жасауына және қауіпсіздігі үшін бағытталған. Және компоненттерді арнайы оқшаулағыш қорапқа салынады. Бұл қорап компоненттерді шаңнан, механикалық әсерден және қоршаған ортадан қорғап отырады. Енді қорытындылай келетін болсақ, бұл жүйе X алқабында өртті ерте анықтап, сымсыз байланыс арқылы тез арада хабарландырма жіберетін болады. Қауіп төнген жерде тез арада координаттарын жіберіп, хабарландырма жіберіп отырады. Бұл шешім X алқабындағы шығынды азайтуға бағытталған. Назарларыңызға рахмет.